Шымкенттегі Мангелдин көшесінің бойындағы нөмірі 39-шы тұрғын үйдің қабырғасы кітаптар әлемі тақырыбындағы граффити суретмен көріктендірілуде. Көркем картинаны алматылық граффити суретшілер салуда. Олар бұл қалалық орталықтандырылған балалар кітапханасы орналасқан ғимаратқа ерекше сән береді деген ойда. Қабырғадағы арт туындыны байқағандар өз бағасын беруде. Это красиво, наоборот. Ашық түске боялғандықтан сурет үй мен көшенің сәнін келтіріп тұр. Есесіне суретшілердің туындысы көтеріңкі көңіл сыйлайды. Көктем келді, айнала құлпыруда. Да, мне очень нравится. Я вот это вот только что видел. Керемет, жақсы көңілге сыйлайды. Мен Қырғызстаннан келдім. Үнемі бір жаңашылдық байқайым. Үйдің қасбетіндегі сурет ерекше. Шымкент, жалпы Қазақстан маған қатты ұнайды. Сәулеті әсіресе қонақ жай адамдары. Үй төрайымы Анна Козловская да ерекше туынды тұрғындарға ұнап жатыр дегенді алға тартты. Тек кітапханадағы жөндеу әрлеу жұмыстары ыңғайсыздықтар туғызуда. Алайда бұл игі іс біз тұрғындар үшін жасалып жатқандықта шыдамдылық танытудамыз дейді. Централизованная теплосистема. Қазір үйіміздің бірінші қабатында орналасқан балалар кітапханасында шағын жөндеу әрлеу жұмыстары жүргізілуде. Жауапты мамандарға бір ұсынысымыз бар. Кітапхананың жылу жүйесін жаңаласа, 36 жылдан бері жөнделмеген құбырлар мен батареялар ескірген, іші толып қалған. Салдарынан жоғардағы пәтерлерге жылу жақсы бармайды. Уақытша ыңғайсыздықтар үшін тұрғындардан кешірім сұраған құрылышылар жөндеу жұмыстарын наурыздың 18-ні аяқтауға уәде берді. Шынар Оразова, Давран Абдиев, Нұргелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.